Бәріңе сәлем! Бүгін біз қыс мезгілінде иммунитет көтеретін және арықтауға көмектесетін супер смузи жасаймыз. Оған керек заттар: қызылша, алма, банан және 1 стакан су, блендер керек болады. Бананымызды уақтап турап, блендерімізге саламыз. Алмамыздың да қабығын аршымай турап, тек дәнектерін алып тазалап, оны да сол ыдысымызға саламыз. Бұл смузиді ішсеңіздер, қыста иммунитеттеріңіз көтеріп, жазда арық қыздардың қатарында боласыздар. Бұл және өте пайдалы, әрі қан көбейтетін, әрі запорға көмектесетін смузи. Суымызды құйып, блендердің көмегімен араластырамыз. Видеоды соңына дейін көріп, тәп-тәтті арнасына тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Осындай қоймалжың сұйықтық шығады. Енді дәмі өте керемет. Ас болсын.